Сәлем достар, бізде бүгін алгебра 10 сынып, 3-ші есеп теңдеулердің түбірлерін табу. Бірінші а есебін шығарайық, мына сол жағында тұрған орникті жазып аламыз, x плюс 7, оң жағында тұрған бөлшекті солға қарай ауыстырамыз, сонда бізде таңба минус айналады, 2 бөлінген 9 минус x тең болады 0 деп аламыз. Енді осы теңдеуді шешеміз, ол үшін біз ортақ бөлімге келтіру керекпіз. Ортақ бөлімі мына 2 орниктің көбейтіндісі болады, x плюс 7 көбейтілген 9 минус x. Енді тоқтауыш көбейткіштерін береміз. Тоқтауыш көбейткіш біріншісінде мына 9 минус x-тан келеді. Екіншісінде мынау бар, бізде x плюс 7-тен келеді. Енді бірден көбейтіп жазамыз. 3 көбейтілген 9 минус x минус 2 көбейтілген x плюс 7 тең болады 0-ге. Енді мына бөлімін пропорционалды мысалға бір-біріне көбейтіп жіберетін болсақ, бұл санды 0-ге көбейткенде мынау 0-ге айналып кетеді, иә? Сондықтан астын жазбай, бірден тек қана үстіңгілерін жазамыз. Жақшаны ашып жазайық. 3-ті 9-ға көбейтсек, бізде 27 минус 3x минус 2x минус 2 көбейту 7 минус 14 тең болады 0 дейміз. Енді ықшамдайық. Минус 3x минус 2x ол минус 5x-ті береді. 27 минус 14 ол бізге 13-ті береді. Плюс 13 тең болады 0 дейміз. Енді мына минустан арылатын болса, 5x минус 13, яғни орнекті минус 1-ге көбейтеміз екі жағында, тең болады 0-ге. Бұдан 5x бізде тең болады плюс 13-ке, 13-ті 10-ға қарай ауыстырамыз. X тең болады 13-ті 5-ге бөлсек, бізде 2.16-дан келеді. Келесі а есебі. Бұл жерде де сол жақта тұрған бөлшекті жазып алайық. X плюс 5 бөлінген 3. Мына оң жақтағы бөлшекті солға ауыстырамыз. Сонда таңба минус қайналады. 5 бөлінген 3 плюс x тең болады 0 деп аламыз. Тағы да ортақ бөлімге келтіреміз. Ортақ бөлімі мына екеуінің көбейтіндісі болады. Яғни 3 көбейтілген 3 плюс x. Мына жерде бізде 3 бар, енді 3 плюс x-тан береміз тоқтауыш көбейткішін. X плюс 3. Мына жерге 3-тен береміз. Енді жазайық. X плюс 5 көбейтілген x плюс 3 минус 5-ті 3-ке көбейтіп жіберейік, бірден 15 тең болады 0-ге. Мынау астындағысы 0-ге көбейтсек 0-ге айналып кетеді, сондықтан астын жазбай тек қана үстін жазамыз. Енді мына жақшаны бірден ашып жіберейік, бір-біріне көбейтіп x-ті x-қа көбейтем, x квадрат, x-ті 3-ке көбейтем, плюс 3x, 5-ті x-қа көбейтем, плюс 5x, 5-ті 3-ке көбейтем, плюс 15, минус 15, минус 15 тең болады 0-ге. Бізден 15 пен минус 15 жойылып кетейін деп тұр. Сонда бізде қалды x квадрат плюс мына екеуін қосып жіберсек 8x болады, тең болады 0-ге. X-ті жақшаның сыртына шығарып жіберсек, x плюс мына жерде 8 қалады, иә? Тең болады 0-ге. Бұдан бізде 2 мән шығады. Бірінші x тең болады 0 шығады бізде. X плюс 8 тең болады 0 деп аламыз. Бұдан бізде x тең болады минус 8 шығады. Сонда бізде 2 жауап болады екен. 0 және минус 8. Келесі үшінші есеп. Жаңағыдай мына сол жақтағы бөлшекті жазып аламыз. X плюс 1 бөлінген x минус 2. Оң жақтағы бөлшекті минусқа қарай, солға қарай ауыстырамыз. Яғни алдына минус мен 2 плюс x бөлінген 1 плюс x тең болады 0-ге. Енді ортақ бөлімге келтірейік. Ортақ бөлімі 2-оның көбейтіндісі болады. X минус 2 көбейтілген 1 плюс x. Мынаған бізде 1 плюс x-тан келеді толықтауыш көбейткіші. Ал мынаған x минус 2-дан келеді. Енді қараңыздар, үстін бір-біріне көбейтеміз. X плюс 1, мынау да X плюс 1, иә? Қосылғыштардың орнын ауыстырғанда қосындының мәні өзгермейді. Яғни X плюс 1-ге X плюс 1 көбейтсек, X плюс 1-дің квадраты шығады. Минус, мынаны қараңыздар, X плюс 2 көбейтілген X минус 2. Яғни осылай жазып қояйық, бірақ бұл қай формулаға келіп тұр? A квадрат минус B квадраттың формуласына келіп тұр, иә? Қазір сөйтіп ақшамдаймыз, тең болады 0-ге. Мына бөлімін 0-ге көбейтетін болсақ, ол 0-ге айналып кетеді. Сондықтан мына астын жазбай ақ қоямыз. Үстін мына жақшаны бірден ашайық. Мынау а плюс b-ның квадратына келіп тұр. Яғни формула бойынша ашатын болсақ, x квадрат плюс 2x плюс 1 болады, иә? Минус. Мынау бізде а квадрат минус b квадрат болғанда, яғни а квадрат деп отырғанымыз x квадрат, алдында минус бар, минус x квадрат. Минус b квадрат деп отырғанымыз 4 минус алдындағы минусымен плюс 4 болып кетеді. Тең болады 0 дейміз. X квадрат пен минус x квадрат бір-бірімен қысқарып кетеді. Сонда бізде шықты 2x плюс 5 тең болады 0. Бұдан бізде 2x тең болады минус 5. Бұдан x тең болады минус 2.15. Келесі в есебі. Бұл жерде бізде уже солға қарай барлығы орнектер жиналықталып тұр. Енді біз
ортақ бөлімге келтір керекпіз. Тек мына жерде қараңыздар. Мына жерде x минус 3 болатын болса, мында 3 минус x, иә? Бұны мынаны x минус 3-ке келтіріп, бөлшекті бір-бірінен алып тастауға болады. Яғни оны қалай істейміз? Бірінші, мына x бөлінген x минус 3-ті жазып аламыз. Мына бөлшекті минус 1-ге көбейтіп жіберетін болсақ, сонда бұл x минус 3 минус 4. Яғни минус 4 емес, плюс 4 болып кетеді, иә? Сонда мынаны минусты біз плюс қылып жібереміз де. Мына таңбаларын ауыстырып жібереміз. X минус 3 деп плюс 4 болады. Яғни бізде 4 бұрын минус болатын болса, қазір уже плюс 4 болып кетті. 3 бұрын плюс болатын болса, қазір минус болып кетті. X минус болатын болса, қазір плюс болып кетті. Яғни мынаның барлығының біз таңбаларын өзгертіп жібердік. Енді мына екеуін бір-біріне қосамыз. Бізде бөлімінде X минус 3 болады. Екеуінікі бірдей. Үстінде бізде X плюс 4 шығады. Тең болады 0 дейміз. Но астыңғысы 0-ге айналып кетеді, 0-ге көбейткенде, сонда бізде x плюс 4 тең болады 0, x тең болады минус 4 шығады. Келесі g есебі. Бұл жерде бізде, қараңыздар, бөлімі мына жерде x минус 5 болатын болса, мында 25 минус x квадрат. Жалпы 25 минус x квадрат дегеніміз a квадрат минус b квадраттың формуласына келіп тұр, яғни 5 минус x, 5 плюс x-тің формуласына. Бірақ бізге 5 минус x емес, керісінше x минус 5 керек, яғни мыналардың таңбасын ауыстыру керек. Ол үшін біз бірінші бөлшекті жазып алайық x минус 5 деп. Мынаның таңбасын ауыстыру үшін біз минус 1-ге көбейтіп жібереміз, яғни мына плюсты минус деп жазып аламыз. Сонда бізде плюс 6-мыз минус 6 болып кетеді мұны. На минус x квадратымыз плюс x квадрат болады. Плюс 25-міз минус 25 болып кетеді. Тең болады 0. Мұны енді біз келтірдік. Енді біз не істейміз? Арғарай x бөлінген x минус 5 деп жазамыз да. Мынаны ашайық. Бұны ашсақ бұл x минус 5, x плюс 5-тің көбейтінісіне тең, иә? Формула бойынша а квадрат минус б квадраттың формуласы бойынша тең болады 0. Енді ортақ бөлімге келтіреміз. Ортақ бөлімі бізде мынау болады. X минус 5, X плюс 5. Тоқтауыш көбейткіші мында X минус 5 бар, яғни бұған X плюс 5-тен береміз. Бұл жерде 2 де бар, сонда бұл 1-ден келеді. Енді жазайық. X көбейтілген X плюс 5 минус 6 тең болады 0-ге. Мынау 0-ге айналып кетеді. Сонда бізде үстінде жақшаны ашып жіберетін болсақ, x квадрат плюс 5x минус 6 тең болады 0 шықты. Енді бұдан x1 мен x2-ін табатын болсақ, x1 плюс x2 болғанда ол бізде минус 5-ке тең болу керек. Я себебі таңбаны керісінше қалып аламыз. x1 көбейту x2 болғанда ол бізде минус 6-ға тең болу керек. Яғни мына саны қалай тұр солай аламыз. Сонда бізде қараңыздар. Минус 6 мен 1-ді алатын болсақ, осы мәндер шығу керек. Яғни минус 6-ға 1-ді қоссақ, минус 5 шығады. Минус 6-ға 1-ді көбейтсек, минус 6 шығады. Яғни бізде жауабы минус 6-да 1 болады. Келесі ғай есебі. Бірінші мына сол жақтағы өрнектер жазып аламыз. 4 плюс x плюс x бөлінген 5 минус x. Енді мына оң жақтағын солға ауыстырамыз. Минус таңбасымен келеді. X квадрат бөлінген x минус 5 тең болады 0-ге. Енді ортақ бөлімге келтіру үшін. Қарайық. Бізде мында 5 минус x, мында x минус 5 деп тұр, иә? Бұны мына x минус 5-ке келтірейік. Яғни мынаны қазір минус 1-ге көбейтеміз. Сонда бірінші өрнегіміз тұрады. 4 плюс x. Мынаны минус 1-ге көбейтіп жіберсек, таңбаны минус дейміз де. X бөлінген керісінше плюс x минус 5 дейміз. Минус x квадрат бөлінген x минус 5 тең 0-ге дейміз. Енді ортақ бөлімге келтірейік. Ортақ бөлім бізде x плюс 4. Яғни 4 плюс x орындарын ауыстырғаннан ештеңе етпейді. Көбейтілген x минус 5, иә? Сонда мынаған бізде x минус 5 тең келеді. Мынаған x плюс 4 тең келеді. Мынаған x плюс 4 тең келеді. Жазып шығайық. X көбейтілген x минус 5 минус x көбейтілген x плюс 4 минус x квадрат көбейтілген x плюс 4 тең болады 0-ге. Енді асты 0-ге айналып кетеді. Үстін жазайық. Шақшаны ашып жіберетін болсақ, x квадрат минус 5x минус x квадрат минус 4x минус x кубы минус x-тің 4 дәрежесі.
Ой, минус 4х квадрат деген. Тең болады 0-ге. Енді қарай қысқартатын нәрселер бар ма? Бізде бар, е? Х квадрат пен минус х квадрат қысқарайын деп тұр. Қалғандарын жазып шығамыз. Бізде минус х куб, одан кейін х квадратта минус 4х квадрат. Мына екеуі бір-бірін қосқанда минус 9х тең болады 0. Минус 1-ге қойып жіберейік. Х куб плюс 4х квадрат плюс 9х тең болады 0. Х-ті шығарып жіберетін болсақ. Ішінде сонда бізде x квадрат қалды, мұн жерден 4x қалды, мұн жерден 9 қалды. Тең болады 0 дейміз. Енді бөлек аламыз, x тең болады 0 деп аламыз бірінші. Енді екіншісін тең аламыз, x квадрат плюс 4x плюс 9 тең болады 0. Мына бірінші мән шығып тұр, енді мына өрнектен екінші мән шығарамыз. Ол үшін дискриминант табамыз. Дискриминант бұл 4-тің квадраты 16, минус 4 көбейтілген 1 көбейтілген 9. Ол 16 минус мынау 36 тең болады минус 20 шықты, иә? Біз білеміз, дискриминант минус санға тең болғанда оның шешімі жоқ. Сонда бізде жалғыз ғана шешім бұл x тең болады 0 болды. Жауабы сонда 0. Келесі соңғы есеп D есебі. Бұл жерде де сол жақтағы өрнекті жазып аламыз. 6 бөлінген x квадрат минус 4, минус 3 бөлінген x минус 2. Да, оң жақтағы бөлшекті солға шығарамыз. 1 бөлінген x плюс 2 тең болады 0 дейміз. Енді ортақ бөлінге келтіру үшін қарайық. Астында бізде x квадрат минус 4 бар, x минус 2 бар, x плюс 2 бар. Яғни бізде ортақ бөлімі, мынау бізде формула, иә? A квадрат минус b квадрат. Яғни бұл x минус 2, x плюс 2-нің көбейтіндісі. Сонда бізде ортақ бөлімі осы сол x минус 2, x плюс 2-нің көбейтіндісі болады. Мына жерде сонда бізде бірден келеді. Себебі бұл өзі x минус 2, x плюс 2 болып тұр. Мына да x минус 2 бізде бар, яғни бұған x плюс 2-ден береміз. Мынаған керісінше x минус 2-ден береміз. Енді жазайық. 6 минус 3 көбейтілген x плюс 2 минус 1. Бірді жазбайық қойсақ болады. Шақшаның ішінде x минус 2 тең болады 0. Мынау 0-ге айналып кетеді. Сонда үстінде 6 минус шақшаны ашайық. 3x минус 3 көбейту 2 минус 6 минус шақшаны ашайық x. Мынау минус пен минус плюс болып кетеді. Плюс 2 тең болады 0. Бізде 6 мен 6 қысқарып кетейін деп тұр. Минус 3x пен минус x бұл минус 4x. Плюс 2 тең болады 0. Минус 4x, 2-ні шығарып жіберейік, сонда минус 2. Минус 1-ге көбейтіп жіберейік, 2 жағын 4x тең болады 2. X тең болады, бізде 2-ні 4-ке бөлем. Ол бізде 1-ді 2-ке бөлген, яғни 0,5-ке тең. Жауабы бізде 0,5.